Қайырлы кеш, қайырлы таң, қайырлы күн, кімге қай уақытта ыңғайлы. Құрметті көзқарақты көрермен, бұл Қазақстан тарих порталы. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Бұл Қазақстан тарих порталы, жаңағын айтып өткендей, біздің сайттағы ең көп қаралған, оқылған бағдарламаны біздің қонақтармен, қонақтар деп те айтуға болмайды, біздің жақын достарымыз, яғни студенттермен бірге біз сол мақаланы талқылаймыз. Менде қонақта, қонақта деп айтайын, Зарина және Мейіржан есімді біздің өте білімді және сондай позитивке толы азаматтар деп айтайын. Солай ма? Келісемін. Келісесіңдер ме? Келісесіңдер. Бітіп отырсыңдар ма? Сіздер жайлап, жайғасып алсаңыздар, құрметті көрермен, біз ақырында біздің мақаланы оқи бастаймыз. Ең көп оқылған мақаланы таңдайық деп шештік. Енді мақала театрдың шығу тарихы деп аталады. Авторы, қазір авторын оқып кетейік. Авторы кім? Айымгүл Башар деген кісі екен. Айымгүл Башар. Аха. Бастаймыз ғой. Бастайық. Жалпы театрға көп барасыңдар ма, айтпақшы? Иә. Сол сұрақ. Соңғы рет қоштасқым келмейді дегенге барғам. Өзі қашан бардың? Не деген романтикалық? Романтикалық емес. Не сол? Ол ана 14 отбасының несі туралы жазылған ғой. Әр 14 отбасының мысалы келтіреді. А, қоштасқым Алматыға бардың ба сен? Жоқ, Астанада театрда. Мұз театрда көрсетеді ғой. Сосын ең бірінші барған театрымыз Шанель 5-ті көрген. Алжырдаға елдер тұр. Екі өз жылап-жылап қайтқанбыз солай. Айтпақшы, мен сендер таныстырдым кетіп болып, студент екендеріңді, сосын тарих факультетінің студенттері екенін айтып кеттім. Және Астана халықаралық университетінің белді және беделді студенттері деп таныстырайын. Ректор Серік Астаевичке сәлем жолдаймын. Әкет ағай сәлем жолдаймын. Әжан есім көңілі. Қанат естіген бәрін әкін. Кешірім сайын құрметті бөлім, бұл кісілер алғаш рет бағдарлама түсіп отыр. Жоқ, негіз алғаш рет емес. Жақсы, ендеше бастап кетейік, осындай көңілді, тамаша, осындай еркін форматта. Кеттік, 6427 рет оқылыпты. Яғни 6000-ден астам адам оқыған екен. Дүниежүзілік театр күні 27 наурызда аталады. Суретші, яғни алда келіп қалыпты ғой, 27 наурыз, бір айдан кейін болады. Суретші, сценарист, режиссер, жарық қоюшы, бір сөзбен айтқанда театр өміріне қатысты бар кез келген адам бұл мерекені маңызды әрі мәнді деп санайды дейді. Бұл өмірде әрқайсымыз белгілі бір рөл ойнаймыз дейді. Сондықтан да театр күні бұл жаһандық қана емес, ұлттық және діни шекараны білмейтін жалпыға ортақ мереке дейді. Өте тамаша жазылған, қанша. Театр күні бұл жаһандық қана емес, ұлттық және діни шекараны білмейтін жалпыға бірдей ұлттық мереке дейді. Өнердің шекарасы. Өнердің шекарасы. Өнердің шекарасы. Иә. Өнер шексіз, иә. Театр ойын-сауықтың ең көне түрі саналады, яғни ойын-сауық түріне жатады, иә, негізінде, иә. Театр сөзі ежелгі гректің театрон сөзінен шыққан, театрон деп жазып қойған негізі. Театрон, иә. Ол қарайтын орын дегенді білдіреді. А, олар қарайтын орын деген мағынаны білдіреді екен, яғни театрон деген сөз. Олар деген көрермен меңзеп тұруы мүмкін. Дәстүр бойынша театрдың ең танымал екі жанр – комедия және трагедия ойналады. Олардың символы ретінде театр маскасы саналады екен. Яғни, өздерің білесіндер ма, білмейсіндер ма, театрды бұрын маскамен, маска киім ойнайды. Иә, дауысты шығару үшін. Ондай ақпарат бар ма сендерде? Мен бір киноларда көріп қаламын негізінде. Жоқ, жалпы ең бірінші менің білуімше, амфитеатрларда андай адамдарды ұстап алады, қамап. Сол кезде оларды жаңағы соғыстыратын кезде халықтың бәрі аналардың кім жеңетінін көргісі келіп тамашалаған кезде, сол кезде театр басталған дейді. Ал комедия жанры болған кезде жаңағы адамдар солардың жеңіліп жатқанын қарап күлген. Сол енді жанр болып қалыптасып кеткен ғой. Сол комедия жанры андай біреуді мазақ қылу дейтін сөзден шыққан ғой. Сарказмның мағынасы да сол ғой. Сондай мағынада қолданылады. Сосын жаңағы алғашқыда ер адамдар ойнап жаңағы әйелді адамдарға солардың киімін киіп алған кезде адамдар күлген. Содан басталған комедияның шығуы. Жаңағы ең басында сол мазақ қылу арқылы басталған ғой комедия дейтін. Сосын мен бір актердің сұхбатын тыңдағанмын, осыдан бір жыл бұрын ба. Ол айтады да, театрда ойнаған кезде ең оңай жанр ол маскүнем адамның ойын кейпіне кіру ең оңай дейді да, ал күлдіру ең қиын жанр дейді. Солай ма сен енді театрда ойнап жүрсің? Маскүнем ба? Иә, маскүнем дейді, кез келген адам ойнай алады ғой. Қазір ойнап бере аласың ба? Қазір ма? Маскүнем. Шыбағын жарайды, ойнамай ақ қойшы, жақсы рөл берейік, иә. Жоқ, маскүнем дегенде андай
ол адамдардың көз алдында үйреншікті дүние болып қалғандықтан сол дүниені қайталап бере алады. Жоқ, неге түсінбедім? Үйреншікті болу дегенде сонда қоғамда күшетін адамдар көп деп меңзеп отыр. Енді бір жылдары андай арақ ішетін адамдар көп болып кетті ғой Қазақстанда. И андай ол қазір глобалды проблема болып жатыр мысалға. Жаңағы тойда да адамдар ішеді, соны көреді. И соны қайталауға оңай болады. Пародия жасайды. А күлдіру? Күлдіру ма? Күлкі аз ба бізде? Негізі менің ойымша жалпы жайдарманда адамдардың қай жерде күлетінін білмейсіз де, ал театрда мен біз сценарий жазғанда қай кезде қашан күлетінін біліп отырамыз мысалы. Мына кезде халық күледі десек, расымен сол кезде күледі. Ол актердің ойнатуына да жаңағы жай ғана бір сөзге мән беріп тыңдап отырса күледі адамдар. Жақсы. Оны жалғастыра берейік иә ары қарай. Трагедия ойналады, олардың символы театр маскасы деп айтық, иә? Маскамен ойнаған өте қызықты жет негізі. Осыны егер тарихшылардан сұрап білсек болады, иә? Неге маскамен ойнады бәрі және масканы қай уақытта шешіп алып тастады? Өте қызық. Маска ма? Иә. Өткен менде көрдім жаңа айттым ғой, фильмдерде маска киіп тұрады да, бит маска киіп ойнайды. Ол кездің спектакльдерде басқаша болды ғой негізі. Тек диалогтан тұрды ма? Мен түсінгенім, маска ойнаған кезде дауысты шығарады. И мен түсінген ақпаратым, маска киіп тұрған адам өзі сөйлемейді, арттағы адам сөйлейді. Дауысты шығару үшін. Ондай да мүмкін, иә? Болуы мүмкін. Жақсы. Жалғастырайық. Театрдың шығу тарихы дейді. Театр туралы алғашқы жазба біздің дәуірімізге дейін 497 жылға жатады. Мәссаған, театр сол жылдар шыға бастаған екен, иә? Дәл осы жылы жазба деректерге қарағанда Грекияда Дионис құдайына арналған мереке алғаш рет өткізілген. Не шықса да Грекиядан шығады ғой, иә? Не шықса Шымкенттен шығады екен, бәлендер Шымкенттен шығады. Хорек дейді. Хор жетекшісі болу үшін үлкен талант қажет емес еді. Оларға тек ақша мен мемлекеттік қызметкерлермен байланыс қажет болды дейді. Значит, сонда театр сол кезде мемлекеттік мемлекеттік қызметкерлерді қызықтыратындай деңгейде болып тұр. Аристократияны қызықтыратын. Жақсы. Қазақ театрының тарихына келдік. Енді біздің төл тарихымыз, театр қашан шықты деген сияқты. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Орал, Орынбор және Омбы қалаларында орыс театрлары құрылды дейді. Шынында да сол Оралда шыққанға ұқсайды театр, алғаш театр. Не десең, Орал сол жердегі жақын болды өткен бір. Орынбор мен Орал. Өйткені Оралда көбінесе генерал губернаторлықтар сонда тұр. Мысалы Пушкиннің өзі Оралға барды, Пугачевтің өзі Оралға барып тұрды. Жалпы қара, Орал деп тұрмыз ғой, бірақ біздің елде сендердің ойларыңша, жастардың ойын тыңдағым келеді. Осындай музей, архитектураны сақтап қалу мақсатында қаншалықты көңіл бөлінген және жұмыстар атқарылды және немесе атқарылып жатыр деп ойлайсың ба? Біз археологияға барған кезде Инудың студенттерімен бірге болдық та, сол жақта Самғар әпкер дейтін бір әпкеміз болды. Самғар? Иә, қыз. Сол кісі айтқан, Өзбекстанға оқуға бар келген кезде, Өзбекстанда жаңағы ескі архитектуралық орындар бар ғой, солардың бір жағы ескі, бір жағы реставрациядан өткен болып тұрады. То есть сіз ескі дүниені көре аласыз. Ал Қазақстанда Қожа Ахмет Яссауиға реставрация жасаған, көбінесе жасап тастағанда, и тура сол бұрынғы ескі нұсқасында көре алмайсыз. Негізі маған реставрация дейді ғой негізі. Өткенде Қазақстанға Ираннан не келді? Реставрация жасайтын. Сондай өзінің шеберліктерін көрсетіп отырды. Мысалы бұрынғы тұрған мысалы шахтардың династиялар үйлерінің мысалы реставрациясын жасап копиясын олар сол затқа жасаған жоқ, копиясын жасап шығарып қойған деген сонда. Өйткені біз ананы реставрация жасасақ бұзамыз деп ойлаймын. Бұзбауы мүмкін. Андай мысалы бізде мен жалпы ойлайтын бұрында реставрация дейтін андай жасалу керек, себебі ол құлап қалады деп. Бірақ сосын Өзбекстандағы премьерді көргеннен кейін түсіндім, оны былай да сақтап қалуға болады деген. Бірақ көпшілік солай айтты, мен де солай ойладым мысалы. Қарапайым қалың қауым солай ойлайды, негізі неге мынаны кейбірде сөгіп жатады ғой, неге мынаны дұрысталмайды, мынаған ақша бөлмейді деген сияқты нәрселер. Бірақ десе де ол жаңағы өздерің енді ғылым саласында жүрсіңдер, тарих факультетіне оқысың, өздерің білесіңдер ғой, ішкі кухняны білгеннен кейін айтып жатсыңдар, иә. Яғни оған реставрация, кейбір нәрселерге реставрация жасау қажеті жоқ, өйткені бұзып алуы мүмкін. Немесе ол реставрация жасалғаннан кейін ол тарихи құндылығын жоғалтады. Жоғалтады, иә. Тура сол ескі дүниені сол жерде көрмейсіз. Жалпы ана Қожа Ахмет Яссауиға қатысты дерек беремін. Өзбекәлі Жәнібек болған кезде сол жерде ол құлап жатқан кезде өзі кәдімгідей тура маңайында аяқ жемін тіріп алып киімінің өзі ана жаңағы саз балшықпен жаңағы болады ғой, шөппен нені араластырып, құмды араластырып өзі жөндеуге араласқан, сол көмектескен.
мықтықсы. Қожақ Медесоветін қазіргі түрі ол бұрынғы түрі емес. Реставрацияның өткен бүкіл жүрінес. Ол кішені төмендеу болды, мен қателеспесем. Сосын сұртта енді өзгеп келді, өтіп қалған болады. Құмдан жасалған болады. Мысалы, байқаймыз ғой, Римдегі, әнедегі. Kalize ya namına o şey tispid olar ha. Kalize ha tispid ya mı? Kalize tispid mi olacak? Tispid ne desin onlar? Restorasyon rastavımız değil mi? Salavut kendi İran'ın ana restorasyon sayıtı. Korkan mı? Ya restorasyon sayıtı bir halımdarın arasında bir talas tartış bol tipte. Salavut restorasyon rastavımızda şimdi onun tarihi kondulun kurtasında bir iki sonunda buzasındar. İyi şimdi ne istiyor ki dedikten o kandı materyaldan. Yani. Yani. Дәл сондай материал әкелулерін керек деді. Мысалы, ауылында материал жоқ қой. Ондай жоқ. Кейбіру жоқ. Кірпіштерді күйдіріп жасаған ғой. Сыртындағы жазулардың өзін, ол жасалу техниканы қазір адамдар істей алмайды мысалға. Мысалы, андай ерекшелігі де сол ғой, ол заманда кесенелердің мүмкін. Ол құлап қалуы да мүмкін ғой негізі. Құлап қалу әрине құлайды. Кезген дүние ғой. Құлап қалғанмен бірақ енді белгілі бір сол шашылып қалған дүние қайта жинап қояды. Анша маңызбен бүйтіп қарайтын болса, егер оған адамдардың вандалдық әс-әрекеттеріне төтеп бермесе, жол бермесе, вандализм береді. Ол табиғи әсерден құлайды. Жаңбырдың әсерінен, желдің әсерінен. Жақсы, онда жалғастыра берейік ап мақаламызда. 1890 жылы Семейде музыкалық, драмалық өнерді сүйушілер қоғамы құрылды деді. Қоғамдық құрылған. Ұлттық мәдениет тарихындағы маңызды оқиға 1926 жылы Қызылордада қазақ драма театрының ашылуы. Болды дейді. Мінекей біздің театрдың алғашқы кезі. Ашылуы. Ең алғашқы сахналы. Жалпы осы негізі Орталық Азияда театрлардың ашылуына немесе театрлы осылай адамдардың жиналуы негізі үлкен әсер еткен, үлкен прогресске жиналуы негізі жәдетшілік қозғалысы болды. Жәдетшілік қозғалысында көбінесе адамдарда көбі мысалға Бехбуди, Аулани, Фитрат деген секілді адамдар, олар мысалға біздің Міржақып деген секілді Байтұрсын, Әлихан Бөкейхан, олар шетелді көрді. Мысалға біреуі Стамбулда оқыды, біреулер Санкт-Петербургта оқыды, ал ойлады, бұл неге бұл қазақ немесе өз жерлерінде мысалға неге болмасқа деген секілді. Келді, бірақ бұл үлкен қарсылыққа тап болды театрларда шоу. Неге? Өйткен адамдарды сайқын азақ қылып көрсетпеу керек деп ойлайды. Мысалы, молдалар қадымшылардың тарапынан қатты әсерге тұрады. Түсінбеді ол кезде? Түсінбеді. И жәдетшілер олар сол арқылы, мысалы, қоғамда бол жатқан мана айтты ғой, Грекияда проблемалардың бәрін театр арқылы көрсетті. Ал осы манағыда айтылғаны ең алғашқы театр құрылғаннан кейін онда әйел адамдар ойнау мүмкіндігі өте төмен болды. И соның кесірінен ер адамдар әйел адамдардың рөлдерін ойнауға ол молдалар жаман деген емес, бұл просто сол жердегі олар түсінбеді. Иә, мәдени қақтығыс, өркениет қақтығыс пайда болды. Дұрыс айтасыз. 1920 жылы қазақ драма театрының ашылуы болды. Жақсы, театрдың ресми ашылуы 1926 жылы 13 қаңтарда үлкен концертпен және Еңлік Кебек пьесасының 3 актісін қоюмен өткен екен. Еңлік Кебек пьесасы әлі күнге дейін қойылады, негізі көп театрларда. Спектакль қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Әуезовтің екі ғашықтың қайғылы тағдыры туралы халық арасында сақталған аңыз негізінде жасалған шығарма бойынша сахналанды. Оның таңдаулы да кездейсоқ емес. Алғаш рет 1917 жылы Абай Құнанбаевтың туған ауылында Абайдың немересінің ұзату тойында қойылып, режиссері Мұхтар Әуезовтің өзі болған дейді. Режиссері Мұхтар Әуезов болған екен. Ананы білесіз ба, 26 жылға ашылған театрда Қуыс кеуде дейтін кітаптан оқығам. Сол жерде сол оқиға туралы айтып береді. Қалай болған туралы. Әйелі келек туралы ма? Жоқ, театр ашылуы туралы ма? 26 жылғы театр туралы. Сол кезде айтады жаңағы. Мысалы, қазір ғылыми, тарихи тұрғыда байланыстырып жатыр қой, бірақ адамдарға жаңағы әдебиет, театр не керек деп ойлайды да, оның бәрі болмайтын болса, адам қуыс кеуде болады дейді. Қуыс кеуде, себебі онда рухани құндылық болмайды ішінде. Оны жаңағы өмірдің айтады да, бір шкала қойып тастайсың, айылыстан мындай алып тастайсың, бірақ соның бәрін жетістікке жетіп тұра, сен мынандай неге қуыс кеудесің? Өйткені ішінде жаңағы өмірдің мәні қалмаған, бір алатын рухани құндылық жоқ, сосын қуыс кеуде болады дейді. Сол жылдары жаңағы қуыс кеуде дертінен алып қалған сол театр пайда болады дейді. Сол жылдары жаңағы Әміре шыққан кезде өзінің дауысымен жаңағы Қажымұқан шыққан кезде андай екі
тас, дәу тасты көтеріп, лақтыра салған адам бәрі таңғалып қарады дейді. И соның бәрі, мә, қазақтар да осында істелады ғой, бізде де осында адам бар ғой деп қараудың өзі, олар үшін андай, іште андай, жаңағы ұлтшылдық дейді ғой, ұлттық рухты оятты да. Біз де былай істеламыз, бізде осында керемет адамдар бар ғой деп, айтыс айтқан кезде, жаңағы өлең ішінде сол кездегі проблемаларды айтқан кезде, бәрі тыңдады сол жерде. Мейжан, жаңа, сен айттың, е, ұлтшылдық деген сөз көбінесе маған жаттау деп, е, онан қырмайды деп айттың негізі, е, бана сөйлем түсірілімнің алдында. Мысалы, сенің ойыңша, Зарина айтып отыр, енді факт, тарихи фактын айтып отыр ғой, ол кезде театрлар ашылды, Мұхтар, кім, Қажымұқан шықты, осының бәрі ел аң-таң болды деген сияқты. Сенің ойыңша, ол қуыс кеудені толтыру үшін қандай жолмен келу керек еді? Қандай жол түсіп? Менің ойымша, ол негізі айтып отыр, қуыс кеуде деп. Ол мысалы 20-шы ғасырда кеңес үкіметі Қазақстан келді, олардың басты мақсаты сол жерде халықтың өзінің сенімін алу болды. Сенімін? Халықтың мәдениетін жинауға тырысты да. И бұнда Брусиловский келді, Затаевич келді, қазақтың мысалға бүкіл несін жинады. Оған тіпті Назипа Құлжанова, ең бірінші қазақтың не қыздары көмектесті, алашта көмектесті ол жағынан жинастырды. Бұның мақсаты көбінесе менің өзімнің ғылыми не дейді ғой енді көзқарасым бойынша көбінесе бұл жүргізілген бәрі сол ұлттар саясаты сол кездегі халықтың сенімін алу Лениннің өзінің тіпті 12-ші мен 8-де айтқан сөзі бар біз ресейден тыс халықтардың сенімін алуға тиіспіз деп оның мәдениетінде дамытуға болды Жамалыңыз, Миржанға айтсыншы, мен айтып жатқан жоқпын бұл ойын. Мен айтып, 1926 жылы ашылған қазақ театры, өзінің аты айтып тұр, қазақ театры деп. Оған дейін ашылған театрларда тек орыс спектакльдері қойылған. Сол жылдары, именно сол театрда қазақтың адамдары шығады. Қазақтың өнерін, айтыс өнерін, күй өнерін, жаңағы балуан өнерін, сондайдың бәрін көрсетеді де, Еңлік Кебектің өзі қазақтың әдебиетшісі жазған драма болып тұр ғой пьеса, Уильям Шекспирдің Отелласы емес деген сияқты ғой. И сол бәрі қазақи тұрғыда болады да. Бұған жаңағы кім ержан айтып отқан дүниедегідей, именно осы жылға ашылған театрда орыстар әдейі жаңағы қазақтардың сенімін алайық деген мақсатта ашылған жоқ. Керісінше қазақтар біздің жасаған мәдени майданы болды. Яғни ол өздері шықты деп тұрсыз. Өздері жасаған мәдени майданы. Өздері шыққанда ол кезде енді совет үкіметі ал үлкен империя болды ғой. И ол құрылғаннан кейін советтік не бәрін адамдарды алу керек, халықтың алу керек, бір сенімін алу керек. И олардың мәдениет арқылы жеткісі келді бұл затқа бүгін сенімге. Яғни Мержанның айтуы бойынша оған әсер еткен кеңестік билік деп тұр. Жаңа сен айтқан барлығы. Мен айтқан наоборот, не дейм ба, дәлелдеп бере аламын. Дәлел. Мысалға. Сөйлесіп кетпеңдер. Жоқ, ол енді өзінің ойы ғой. Оны айтып отқан дұрыс емес демеймін, ондай саясат болды, бірақ біз айтып отқан театрда ол қазақтардың жасаған мәдени майданы болды. Ол айтып отқан дүниенің өзінде де андай ғой, олардың жасаған мәдениеті басқаша болды, олар өздерінің мәдениетін бізге сіңіргісі келді. Жоқ, негізі айтайын дегеніміз 1920-ді кеңес үкіметі келді, и 30-шы жыл сол 40-шы жылдарға таман жерде, 40-шы жылдар таман, бір қазақ халқын мысалға сол титульный нация қылып істегісі келді, өз жерінде титульный нация. И бұл жерге келді, манаға айттым, не үшін келді, бұл экспедициялар, мысалы Затаевичтің бәрі. Солардың мәдениетін жинау арқылы, сол арқылы, мысалы Қыз Жібек түсірілді, мысалы ең көбінесе не түсірді. Қыз Жібек Шәкен Айман түсірді. Жоқ, солардың жинаған деректерінде. Аңызды мысалы халықтың аузынан жинағады олар ең бірінші ол енді мойындау керек бізде ма орыс кеңес үкіметі әсері болды. Болды олар осындай жерде бізге бір плюс кинематография келді анау аппараттар келді олар. Жоқ, кинематография дегенде бұл жерде егер бұлғаларға қолдау болмаса мысалға осындай нелер қолдау болмаса ол мүмкін емес. Мен андай плюсы болды да бұл жерде саясаттың көбісі айтқан мындай дүниелерін білемін андай Қыз Жібек түсірілген кезде аққуларды әкелетін сцена болады ғой сол кезде жаңағы аққулар күй ойнаған кезде бәрі ұша бастайды дейді да тура сценарийдағыдай оған дейін олар көлге қонбай тұрып ішіп кете берген ғой сол кезде жаңағы көрген орыстардың айтқаны бар да оны олар қалай күймен істеді деген сияқты олар ана қазақтың істеп жатқан мәдениетіне таңғалып тұр да олар оны аққуларды әкеліп олар емес қой ойнатып қойған мен айтқым келіп отқан дүние сол да яғни орыстар қатысы жоқ бұл жерде орыстар біз айтып отқан дүние андай ғой ол зерттеп андай көмектесті андай шығаруға атсалысты деп отыр да мен айтқым келіп отқан дүние былай 26-шы жылдан бастап жасалған театр ол именно қазақ театрын қазақ адамдарын қазақ ұяларын ашқан дүниесі болды
сол адамдарын жасаған. Оның ешкім қатысы жоқ, өздері бірігіп қазақ. Өздері тырысты сол дүниені. Енді Зарина айтып отыр, қазақ деп жаңа алғашқы театрдың атауы қазақ деп тұр да. Мен жалпы мынақта модератор ретінде қосылмаймын. Өздері просто манаға. Жоқ, оның идеясына да, оның ойына да қосыламын мен. Оның да дұрыс. Терри Мартиннің өзінің кітабы бар да. Терри Мартин дейтін советолог зерттеуші. Соның кітабы бар да. Империя положительный. Сонда айтады 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарға дейін кеңес үкіметінде өзге халықтардың нелеріне, мәдениетіне өте көп көңіл бөлді деп айтады. Өте көп көңіл бөлді. Даже сол жердегі билікке келген орыс адамдар болады ғой, шетелден, соларға қазақ тілін, Алтайдың ішінде қазақ тілін үйренуге деген, мысалға архив материал деректерде де бар. Мысалы, Ораз Жандосовтың өзінің архив материал деректері де шықты. Сонда бар мемлекеттік не үшін сен қазақ тілін білуің керексің деген сияқты. Сондай мәдениетті сол жерде көтеру үшін, сол сенімін алу үшін істелінген дүниенің бірі болды. Менің ойымша бұл не енді? Бір менің тұжырымдамам. Енді десе де бұл біз енді советтік үкіметтің құрамында болғаннан соң, десе де әсері болуы мүмкін жаңа. Бұл сайт тұр. Бұл мүмкін, иә, болды, иә. Бірақ ол да енді барлығы бізге совет үкіметінен қарап тұрмыз деген сөз емес қой. Қазақтардың ішінен де өздері шығып, жаңағыдай театр ашып, өздері бір мәдени ордалар қойып деген сияқты ондайлар болды. Оны мойындау керек. Иә. Қолдады. Совет үкіметі ұсынды. Әкім алаш зиялыларын көбісі сол осындай кезеңді ұтымды моментті пайдаланып қалып, істеп қалу керек екен. Істеп қалу, ол да, иә, дұрыс айтасыз, иә. Қарсы шықпай негізі, өздері ұсынып отқан жүйені, өздері соны істеп қалу керек екен. Әміре Қошабаевтың өзін мысалы Парижға жіберген кезде, ол жайдан жай жіберген жоқ қой, иә? Көбісі айтады солай. Советтік үкімет таңдайды ол кезде, жайдан жай жібермейді, советтің атынан кетіп баратқаннан кейін, үкіметтің атынан кетіп баратқаннан кейін. Ол да бір неге қатысу болуы мүмкін. Негізі совет үкіметінің істеген әр заты бір идеологиялық сипатта болады ғой. Иә. Жақсы, жалғастырайық, иә. Сіз білесіз ба, театр жаңағы неде 2001-2002 жылдарға қарай келеді, театрда ешкім бармайтын болды. Даже билеттің бағасын 700 теңгеге түсіріп тастады. Құнсыз болып қалды мүлдем театр. Мүлдем бағасы құнсыз болып қалды. Театрға барған бір-екі көрермен үшін адамдар ойнайтын болды да сол кезде. Кәдімгідей құны мүлдем түсіп кетті. Кейіннен андай жарқ ете қалды. Соңғы 2-3 жылда. Жарқ ете қалған спектакльдер жаңағы Қауқартас дейтіндердің. Астана қаласы. Сондай дүниелер особенно махаббат ойнайды ғой театрда. Сонда жастарға өтеді да. И олар TikTok арқылы өткізеді оны, әлеуметтік желі арқылы. Маркетинг. Маркетинг, иә, ол. Яғни заманауи құрылғыны пайдаланып, TikTok арқылы, TikTok-қа салып, иә, кейбір фрагменттерін салып отырады, иә, байқасам. Жалпы бізде универде өзге театр ашылмағаннан кейін ешкім театр туралы айтпайтын еді. Кейін театр ашылғаннан кейін, спектакль қойғаннан кейін біз күнде біреулер бүйтіп өтіп баратасың, мә, мен дейтін Шәмшіге билет алдым, Қауқартасқа билет бітіп қалыпты деп қарсы жүріп айтып отырады да. Актистер, сен анаған бардың ба, сен мынаған бардың ба, уже қай театрдың заниясында қандай спектакль қойылатынына біледі да біздің универдегілер. И бұның өзі әсер етеді. Көрермендер бұл Заринаның мәдени майданы. Жоқ, сонда театр кәдімгідей дамыған ғой, иә, TikTok-тың ғана әсері ма, немесе TikTok-тың ғана әсері ма дегенде, ол TikTok андай бір итеруші күш болды да, андай бір олардың бар екенін көрсететін, мыналар бар жарқ етіп тұрған жұлдыздар деген сияқты. Бұл андай қызық емес дүние ретінде қабылдады. Сосын сіз жаңа айтып отырсыз ғой, барамын деп. Мәди кім, Серғазин кім еді? Дәулет Серғазин айтады. Сол кісі мысалға не қояды ғой, жаңағы спектакльдер, қыз 20-ға толғанда, оның бәрі андай желімді түрде қойылады да ол спектакльдер. Андай қозы көрпеш баян сұлу, қозы сен неге өлесің деп жыламайды да ол жақта. Андай қазіргі андай келіндер көтерісі деген дүниелерді қояды, и ол қызық адамдарға. Сленгтар қолданады, иә? Сленгтар андай приколдар болады, тағы мен кете берейін дейтін сондай дүниелер қолданылады. Сондай дүниелерді қолданады. Бірақ әдемі қолданады. Мынау білген істеп атыр деген сияқты, сондай нәрсе қойылғанады. Ол қазір жастар түсінеді да оны, и оларға қызық ол. Түсінбейтін дүние қызық емес. Пьеса мысалға бәрі оқып отқан жоқ қой, баян сол мен қозы көрпешті деген сияқты ғой. Ол жақсы негізі, иә? Иә. Қаншама көрермен барады, жастар. Ең бастысы жаңа өзің айтпақшы, қуыс кеудені толтырады. Иә. Рухани байиды. Дұрыс қой? Иә. Театр деген негізі андай. Театр десем көзімізге интеллигент адамдар елестейді ғой негізі. Негізі Мейіржанға театр ұнамайды. Мейіржан енді қалай бар солай айта сол енді театр ондай ғой. Ғылыми адам екен көрініп тұрған шығар. Жақсы, жалғастырайық. Ұлттық театрдың шығармашылық жолымен қалыптасуы Жұмат Шанин есімімен байланысты. Жұмат Шанин танисыздар ғой, иә? Қазақ театрының негізін қалаушы деген сияқты. Қазақ театрының негізі.
Дарынды режиссер Мәскеу көркем театрының негізін салушылары Константин Станиславский мен Владимир Немерович Данченконың театр өнерін үйренді. Жақсы. Енді мақаланы ақырында соңына таяп қалдық. Құрметті көрермендер, ұйықтап қалмады ма екен, немесе ұйықтап қалса, жалғастыра салайық соңына дейін. Жақсы, ертең көре жатар. Қызықты деректер дейді. Сицилияда бірнеше айға созылған спектакльдер болды. Жалғасын көру үшін көрермендер күнде келген дейді. Қызық, ең кішкентай Ең кішкентай ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген Еуропалық театр Аустрияда орналасқан. Ол Кремль соты деп аталды және небәрі 8 көрерменді сыйдырды. Ал сахнаның көлемі 1 метрден сәл ғана сатты. 1 метр сахна. Ойлаңызшы, соны тұрып-тұрып бір сөйлеген ба, не істеген? Император Нерон өзін ұлы актер деп санап, театрда ойнауды қатты ұнататын дейді. Императорлар білгенін істеген ғой. Ол барлық адамды осы сөзді айтсаң өтіп кете береді бәріне, білгенсіз отыр. Ол барлық адамды оның қойылымдарына келуге және оның ойынына сүйсінуге мәжбүр етті. Монархия не істейді? Көптеген римдіктер оның талантын төмен деп санады дейді. Іштей айтқан ғой. Бетіне бар ғой. Жақсы жағдай болған хаттап. Нұрым байқсы ойнаймын. Просто білгенсіз. Не дейді, спектакль бүйтіп жасты, төмен деп санады, бірақ спектакльді қарамау мүмкін болмады. Өзінің өмірлеріне қорққан ғой. Андай, ой даш императордың өзі қызығып, соң ойнағысы кеп тұрса, әжепті өрі авторитетке ие болған ғой театр, иә? Иә, мүмкін. Сарбаздар үйді аралап, бағын-бағындар анықтады. Мұндай адамдар өлім жазасына кесілді. Бақыстар. Ужас. Келесі факт. Ресейдегі Мәскеу театры Еуропадағы ең үлкен сахна болып саналады. Ол 5 бұрышты жұлдыздың пішінін қайталайды және 1000-ға жуық адам сияды дейді. 1000-нан астам адам сыйдырады екен. Ежелгі уақытта барлық қойылымдар ареналар мен платформаларда өтті, сондықтан алыс қатардағы көрермендер әртістердің эмоциясы мен мимикасын көру үшін түрлі бетперде киіп, естілетіндей дауыс зор айтқыш қолданды. Сол заманда микрофон пайда болған. Микрофондар ма бірдеңелері қолданған. Грек театрында әртүрлі рөлдерді сомдаған қойылымдарға небәрі 3 актер қатысты дейді. Әртүрлі рөлдерді қойылымдарға небәрі 3 актер қатысты. Енді Айымгүл Башар, сізге көп рахмет. Осындай өте қызықты мақала болды. Бір жағынан күлдіртті. Бір жағынан күлдіртті, бір жағынан ойландырып тастады. Бір жағынан Жұмат Шаниннің блогына келген кезде кәдімгідей бір жігерленіп қалды. Кәдімгідей көп істеген деген сияқты. Басында тарихқа үңіліп кетті, Грекия білген істеген, Грекпен таныстық деген сияқты. Жақсы, театрдың шығу тарихы. Мінекей осындай, құрметті көрермен, сіздер ұйықтап қалсаңыздар да, ұйықтамасаңыздар айту міндетім. Бұл мақала театрдың шығу тарихы деп аталады. ehistory.kz сайтына кіріп, осы мақаланы тапсаңыздар, оқып алыңыздар. Және бұл сайтта өте басқа да қызықты мақалалар бар. Бүкіл әлем театр, ал ол әлемде бәріміз актермыз деп осындай Уильям Шекспир атамыздың сөзімен аяқтаймыз. Осындай тарихқа қатысты фактілерді біліп жүрейік. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Біз ары қарай біз ұйықтамаймыз, ары қарай шай ішіп отырамыз, иә? Жалғастырамыз ғой. Шай ішіміз. Деп қойдық та. Рахмет. Оқ, біреу. Неше уақыт деген? Да? Негізі. Андай. Бәрі бір түрлі ғой.